Ассалаума ғаликым, қалдарыңыз қалай қадірменділер. Бүгін мен профи бокс туралы айтқым келіп тұр. Жәнібек Әлімханұлының жаңа жекпе-жегінің сұлбасы шыға бастады ма қалай? Остан бірнеше күн бұрын британдық Феликс Кэш Жәнібек Әлімханұлыға шақырту тастаған болатын. Мақтаулы қазақ стайлды мен оп-оңай талқандаймын деп аузын ақситты. Ал сосын бір күннен соң Жәнібек тағы да жұмбақ мәлімдемесін жариялады. Бұрқасын алдындағы тыныштық деп твиттерде қысқа қайырды. Остан кейін жанкүйерлер қазір Әлімханұлы нені меңзеді екен деп дал болуда. Феликс Кэшпен шығады ма әлде басқа чемпиондардың бірімен ортақ келісімге келді ме? Соңғы уақыттарда Жәнібекте мүмкін болар қарсыластар қатарда сиреп қалды. Қазір сәттерде Винченцо Гуальтери мен Кэштен басқа ешкім қалмаған секілді көрінеді. Бірақ профи бокс нарығы өте терең ғой. Біз білмейтін жаңалықтар жетіп артылады. Мысалға қазақ боксшысы талайдан бері аңсап жүрген Джермалл Чарломен шығып қалатын шығар. Бұлай ойлауға негіз бар. Алайда оны фантастикамен теңесек болады. Эрол Спенс пен Теренс Кроуфорд кездесуінде бұл чемпион Калеб Плант пен стадион астында шекісіп қалғанын көрген боларсыздар. Менше бұл трэш-ток болды. Өзара болашақ жекпе-жектерін қыздыру үшін жасалған жоспарлы нәрсеме деп ойладым. Сондай Хайме Мунгуя туралы ұмытпау керек. Бұл орта салмақтағы ерке баланың келесі қадамы қандай боларын ешкім дөп басып айта алмайды. Чемпиондық белбеу үшін Жәнібекпен шыға салу мүмкін. Ал шындығында ол қазір Давид Бенавидес пен супер орта салмақта бокстасу бойынша келіссөздер жүргізуде. Ол болмаса Эдгар Берланга мен рингке шыға салады. Танымалдардан кімдер қалды басқа? Лиам Смит пен Крис Юбенктің өз тарихтары бар. Гуальтери келесі сында ерікті түрде белбеуін қорғайды. Сондықтан бізге қалғаны Феликс Кэш қана. Жәнібек меніңше осы жекпе-жекті меңзеген болу керек. Ал аталмысын қазан айында Лондонда орын алуға жәп емес. Сабыр сақтай тұрайық. Алғашқы жаңалықтар күні алыс емес. Мен қазір тағы бір қызықты тақырыпты қозғағым келіп тұр. Мұнда қазақ-өзбек жанкүйерлер арасында бір түсініспеушілік туындатқан жағдай бар. Басты қаһарман Сабрел Матиас, ал қалған екеуі Сергей Липинец пен Шоқжахан Эргашев. Естеріңізде болса, мен бір-екі ай бұрын Липинецтің Матиаспен белбеу үшін шығатындығын айтқан болатынмын. Мұны ресми ақпарат көздері жариялаған еді. Кейінірек Матиастың қарсыласы Ергашев болады деген жаңалық шықты. Осы тұста өзбек жанкүйерлері мені қате ақпарат бергенімді айтып шулады. Енді осы бір істің маңында мән-жай анықталды. Қазір оны ретімен түсіндіріп өтемін. Липинец қазіргі сәтте Ресейде жүр. Ол жақта оның жанұясы тұрады. Неге ол мұнда оралды? 26 тамызға Матиаспен кездесу белгіленіп еді ғой деген сұраққа ол жекпе-жек белгісіз уақытқа шегерілді деп жауап берді. Негізі Матиас Липинецті ерікті белбеу қорғаушысына өзі аттай қалап алдырған. Өйткені Сергей бірінші жартылай орта салмақтағы IBF белбеуін бір кездері иеленген болатын. Мұнымен Сабрел Шоқжахан Эргашевтің өз үшін аса қызық еместігін көрсетті. Бірақ өзбек боксшысы бұл белбеуге міндетті үміткер екендігін айта кету керек. Матиас оны Липинецтен кейін ғана күтіп аламын деп жоспар құрды. Енді көріп отырғанымыздай бұл жоспары бұзылды. Ол туралы Липинецтің менеджері Алекс Вайсфельд айтып отыр. Басында ол өз клиентіне Матиаспен кездесуді шегелеп беріпті. Қос тарап ортақ шешімге келген. Кездесу 26 тамыз күні ақшта өтуі керек еді. Бұл ретте Ергашевтің промоутері Дмитрий Салита да мұндай сценарийге көңілі толған көрінеді. Біз Матиастың ерікті белбеу қорғауына қарсы емеспіз. Күте тұрамыз делінген оның мәлімдемесінде. Сосын Сергей Америкаға барып дайындық лагерін ашып, тікелей осы сынға шеберлігін шыңдап бастаған болатын. Лагердің соңғы фазасына жеткенде Салитаның ойланып қалғаны белгілі болды. Олар енді Матиас пен Ергашевті жолықтырғысы келген. Өзара келісімге қарамастан Липинецтің лагерін тоқтатыпты. Салитаның сөзінше олар бұған кінәлі емес. Бәріне кедергі болған KGB промоушн басшысы Том Браун дейді. Енді 15 тамыз күні Сабрел Матиас пен Ергашев кездесуі саудаға шығарылады. Жүлде қоры 70-те 30-ға бөлініпті. Чемпион Матиас басым ақшаны қалтаға басады. Бірақ бұл Пуэрто-Рикалық пен өзбек арасындағы кездесу болады деген сөз емес. Жекпе-жек сатылмай қалуы да мүмкін. Ондай жағдайда арта сиыр құйымшақтанып кетуі мүмкін. Ал Липинец болса Матиаспен сын болады деп отыр. Қазір ол аздаған уақыт жанұясымен болып артынша қайта ақшаспақ. Кемінде күзде Сабрелмен жекпе-жек өткіземін дейді. Ал Матиас тарапы Эргашевтан қорқып тұрған жоқ. Өзбекмен боларсын коммерциялық тұрғыдан тым тиімсіз. Ал экс-әлем чемпионмен болар бәсекеге Америка жұртшылығы қызығып отыр екен. Міне бұл істің тарихы осындай. Күтейік, түбінде Матиаспен кім шығатындығын көреміз. Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары. Мол нам болсын!